Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі халықаралық қаржылық есеп беру стандарттары пәнінің дәріс тақырыбы міндеттемелердің есебі. Негізгі дәрістің мақсаты халықаралық қаржылық есеп беру стандартына сәйкес қызметкерлерге берілетін сыйақылар, пайдаға салынатын салықтар, зейнетақы жоспарлары бойынша есепке алу мен есеп беруін қарастыру. Қарастыратын сұрақтарымыз: қызметкерлерге берілетін сыйақылар, пайдаға салынатын салықтар, бағалау міндеттемелері, шартты міндеттемелер және шартты активтер, және де зейнетақы жоспарлары бойынша есепке алу мен есеп беру. Қысқа мерзімді сыйақыларға мына төмендегі баптар жатады. Яғни жұмысшыларға және қызметкерлерге төленетін жалақы және әлеуметтік қамтамасыз етуге салынатын жарналар. Қызметкерлердің тиісті қызмет көрсеткен кезең аяқталғаннан кейін 12 ай ішінде болжанатын демалыс жағдайында қысқа мерзім төленетін демалыс. Қызметкерлердің тиісті қызмет көрсеткен кезең аяқталғаннан кейін 12 ай ішінде төленуі тиіс табыс және сыйақыларға қатысу. Осы уақытта жұмыспен қамтылған қызметкерлер үшін төленетін ақшалай емес нысандағы сыйақылар. Үймен, автокөлікпен және ақысыз немесе күні белгіленген тауарлар мен қызметтермен қамтамасыз ету, медициналық қызмет көрсету сияқты. Қызметкерлерге берілетін қысқа мерзімді сыйақылар есепке алу әдетте оңай, себебі міндеттемелерді немесе шығыстарды бағалау үшін актуарлық жорамалдарға жол берілмейді және компанияда актуарлық пайданың немесе залалдың пайда болуы мүмкін емес. Осы міндеттемелер есебін тану және бағалау. Есеп беру кезең ішінде қызметкер компанияға қызмет көрсеткен кезде компания осы, яғни кез келген төленіп қойған соманы ұстап қалғаннан кейін міндеттемелер ретінде, егер төленіп қойған сома төлеулердің дисконтталмаған шамасынан асып кетсе, компания осындай асып кету аванстық шығыстардың әкеліп соқтыратын шамасына қарай актив ретінде тану керек. Және активтің өзіндік құнына қосуға талап ететін немесе рұқсат беретін басқа халықаралық қаржы есептілігінің стандарты сол сыйақылар сомаларын есептемегенде шығыс ретінде, яғни қарастырылады. Қысқа мерзімді төленетін демалыстар компанияларда сәйкес қызметкерлерге төленетін демалыс нысанында қысқа мерзімді сыйақыларды төлену күтілетін шығындар. Яғни төмендегідей: жинақталатын ақы төленетін демалыс кезінде болашақ ақы төленетін демалысты пайдалануға қатысты олардың құқықтарын күшейтетін қызметкерлердің қызмет көрсету кезінде, жинақталмайтын ақы төленетін демалыс кезінде тікелей демалыс басталған кезде тануы тиіс. Компания қызметкерлердің әртүрлі себептермен, соның ішінде жыл сайынғы демалыс жағдайын, ауру және қысқа мерзімді жұмыс жасауға жарамсыздығын, бала бағу кезінде, ант берген заседатель ретінде қызметке немесе әскер қызметін өтеу кезінде болмауын төлей алады. Ақы төленетін демалыс екі санатқа бөлінеді: жинақталатын және жинақталмайтын. Жинақталатын ақы төленетін демалыстар егер ағымдағы кезең ішінде толықтай пайдаланбаған болса, олардың мерзімі кейінгіге жылжытылып және келесі кезеңдерде пайдалануға болады. Жинақталмайтын ақысы төленетін демалыстар не өтем жасалатын, басқаша айтқанда қызметкерлердің пайдаланбаған демалыстардың орнына ақшалай төлем құқығына ие, не өтем жасалмайтын қызметкердің пайдаланбаған демалыстардың орнына ақшалай төлеулерді алуға құқығына ие болмаса болуы мүмкін.
Ә, пайдаға салынатын салықтар бойынша тоқталатын болсақ, бұл жерде әдіс міндеттемелер әдісі уақытша айырмашылықтарға назар аударады. Баланс бойынша міндеттемелер әдісі болса, уақытша айырмашылықтарға назар аударылады. Уақытша айырмашылықтар қатары салық салынатын пайда мен бухгалтерлік пайданың арасындағы айырмашылықтар. Бухгалтерлік пайда бір кезде пайда болса, немесе бұдан да кейінгі бірнеше кезеңдерде қайырылады. Уақытша айырмашылықтар активтің немесе міндеттеменің салық базасы мен оның баланс құнының арасындағы айырмашылық. Активтің немесе міндеттеменің салық базасы активке немесе міндеттемеге салық салу мақсатында берілетін өлшем. Оған қоса уақытша болып табылмайтын кейбір уақытша айырмашылықтар бар. Оларға мысалы мынадай кейде пайда болатын айырмашылықтар жатады. Ұйымның ақшалай емес активтері мен міндеттемелері оның қолданыстағы валютасында бағаланатын, бірақ салық салынатын пайда немесе салық залалдарды басқа валютада анықталатын жағдайда. Ақшалай емес активтер мен міндеттемелер, яғни 29-шы гиперинфляциялық экономика жағдайындағы қаржы есептілігі халықаралық қаржылық есеп стандартына сәйкес қайта есептеледі. Не активтің немесе міндеттеменің баланстық құны алғашқы тану кезінде бастапқы салық базасынан ерекшеленеді. Бағалау міндеттемелері, шартты міндеттемелер және шартты активтер сұрағы бойынша шартты міндеттеме экономикалық пайдасы бар ресурстарды шығару мүмкіндігі алыс болып табылған жағдайда қоспағанда жоғарыда, яғни талаптарға сәйкес жүргізіледі екен. Шартты міндеттемелер бастапқыда күтілгендей дамымауы мүмкін, сондықтан экономикалық пайдасы бар ресурстарды шығару мүмкіндігінің пайда болуын белгілеу үшін олар үздіксіз бағаланады. Егер болашақ экономикалық пайданы шығару бұрын шартты міндеттеме ретінде қарастырылған бап бойынша қажет болатын мүмкін болса, онда бағалау міндеттемесі ықтимал өзгеріс болатын кезеңдегі қаржылық есептілікті танытады, яғни сенімді бағалау жасалынбайтын ерекше сирек жағдайларды қоспағанда. Шартты активтер. Компания шартты активті мойындамауға тиіс. Шартты активтер әдетте жоспарланбаған немесе күтпеген жағдайлардан пайда болады. Олар компанияға экономикалық пайда әкелу мүмкіндігін туғызады. Шартты актив талап етілгендей экономикалық пайданың түсуі мүмкін болған жағдайда ашылады. Шартты активтер қаржылық есептілікте тиісті өзгерістерді көрсетуді қамтамасыз ету үшін үздіксіз бағаланады. Зейнетақы жоспары бойынша есеп және есеп беру сұрағымыз бойынша, яғни жоспарлары кейде өзгеше болады. Мысалы, зейнетақы схемалары сызбасы, еңбек сіңірген жылдары бойынша зейнетақы сызбасы немесе зейнетақымен қамсыздандыру сызбасы деп аталады. Осы стандарт зейнетақы жоспарын жұмыс берушіден немесе жоспарға қатысушыдан бөлінген есептілік бірлігі ретінде қарастырады. Халықаралық қаржы есептілігі стандартының қалғандарының бәрі зейнетақы жоспарына осы стандарттың ережелері қамтымайтын дәрежеде қолданылады. Зейнетақы жоспарлары белгіленген жарналарды бар зейнетақы жоспарлары және белгіленген төлемдері бар зейнетақы жоспарлары болып бөлінеді. Көптеген жағдайларда жекелеген қорлар құру туралы талап қойылады. Бұлар жекелеген заңды тұлғалар ретінде немесе заңды тұлға ретінде рәсімделмей құрылуы мүмкін және бұлардың жарналар аударылатын және зейнетақылар төлейтін сенімгерлік меншік иелері болуы немесе болмауы мүмкін. Активтердің сақтандыру компанияларына инвестициялау арқылы құрылған зейнетақы жоспарлары жеке тұрғыдағы зейнетақы келісімдерінде есепке алу және қаржыландыру жөнінде бірдей талаптарға жауап беруге тиіс.
Белгіленген жарналары бар зейнетақы жоспары жөніндегі есептіліктің мақсаты оның инвестициялық қызметінің жоспары мен нәтижелері туралы ақпарат беріп отыру болып табылады. Әдетте бұл мақсатқа мынадай ақпараттар кезең ішіндегі маңызды қызметті сипаттайтын және жоспарға қатысты кез келген өзгерістердің ықпал етуін, оған мүше болуды, мерзімдері мен шарттарын, кезең ішіндегі операциялар мен инвестициялық қызметтердің нәтижелері туралы, сондай-ақ кезең соңындағы жағдай бойынша жоспардың қаржылық жай-күйі туралы хабардар ететін бөлімдерді және инвестициялық саясаттарды сипаттауды қамтитын есептілікті ұсынуымен қол жетеді. Белгіленген төлемдерді бір зейнетақы жоспарына сәйкес тиесілі зейнетақылар төлем жоспардың қаржылық жағдайы мен салымшылардың келешекте бұл жоспарларға жарналар салу қабілетіне, сондай-ақ инвестициялық қызмет нәтижелері мен жоспар жұмысының оперативті тиімділігіне байланысты болады екен. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.